2017 жылы сот төрағасы 50 ата-ананы ата-ана құқығынан айырыпты. Бұл дегеніңіз әр шаңырақта бір баладан болғанның өзінде 50 бірдей бүлдіршін тірі жетім атанды. 50 отбасының шаңырағы шайқалды деген сөз. Сот төрағасы да бұндай шешімнің оңтайлықпен қабылданбайтындығын айтады. Бұл шекті шара. Түзелмесе ішкілікке салынып, не ата-ананың өзі бауыр еті баласынан бас тартса ғана осындай суыт шешім шығады. Статистикаға қараған кезде жылма-жыл осы ата-аналық құқынан айыру туралы азаматтық істер көбейіп отыр. 2016 жылы 53 іс түссе, соның ішінде 47 іс бойынша талап арыз қанағаттандырылса, ал 2017 жылы 73 іс бойынша 50 іспен қанағаттандырылды талап арыздар. Ата-аналық құқынан айыру себептері аналар перзентханада я балалар үйінен балаларын алып кетпеуіне байланысты, бас тарту байланысты, спирт ішімдіктеріне. Ал бұндай аяусыз шешімге психолог мамандар не дейді? Райса Отарқызы дүниеге сәби әкелмес бұрын түпкілікті түрде ойлану керек дегенді айтады. Жауапкершілікті талап ететін ата-ана рөлін кім көрінген елене алмайды. Алайда бүгінде барлығы керісінше деп налайды психолог маман. Балаларды тек қажеттілік болған кезде туып, отбасыны да тек дайын болғанда ғана құру қажет. Өзін қаламаған отбасында дүниеге келген сәбиге кейін қиын болады. Кейбіреулер өздерін өздері асырай алмай жүріп, бала тәрбиелеуге тырысады. Бұл қиындық қоғамның дерті. Мен бала асырап алу орталықтарын көбейтіп, бейби-бокстар орнатуды ұсынар едім. Өзекті мәселені қоғамның дертіне теңеген психолог бұл қиындықтан тек алдын алу арқылы ғана құтылуға болатындығын айтады. Ол үшін отбасылық құндылықтар деген асыл сөзді түйсікпен түсіну қажет. Қуандар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Александр Грабаев, ТДК 42, Чернасы.